Бер, бур, бер, қарай, бур. Аналар көрді ғой жоқ. Таш, таш, таш. Түсі, барса анаған, барса анаға түсі бар. Полицейлердің құрығына іліккен бұл келіншек бірден қулыққа басты. Осы маңайда жұртшылықтан көмек сұрап анасының тұрғанын айтып, бөлімшеге бірге баратынын айтты. Алайда мұндай сценарийден хабардар тәртіп сақшылары оны бірден көлікке отырғызды. Өзін Жайран Сүлейменова деп таныстырған бұл азаматша Төлеби ауданының тұрғыны болып шықты. Осыған дейін кафеде ыдыс жуушы болып істедім деп сендірген ол қазір баласының денсаулығын алға тартып, қайыршылықпен күнелтуге бел байлағанын айтады. Помощь просили? То есть занимаюсь попрошайничеством? Да? Нигде не работаете? Я работала, у меня ребенок маленький, у меня она старая, сердечная, не может мне занять. Значит, тогда я вам объясню. Ваши действия предусмотрены кодексом административного правонарушения, это действия противоправные. Ал жұртшылыққа қол жайып нәпақа табу үшін Өзбекстаннан келген Зарина Казакова тәртіп сақшыларының құрығына бірнеше рет іліксе де беті қайтпапты. Енді заңсыз жолмен табыс тауып жүрген келіншек мерзімінен бұрын еліне қайтуы мүмкін. Өзбекстанға? Өзбекстанда? Ішлайды ол елге. Қам, құжатыңыз бар ма? Қазір өзім білі айалы бермеймін ол. Аха, енді? Өзімні балам, немесі бар. Қалада қаптап кеткен қайыршылар қоғамның тынышын алатын өз алдына тіпті кейде оғашқылық көрсетіп, дандай сетіндар да бар. Бес МРП сабадыңыз. Бес МРП-де өрде 10605 теңге. 5 айлық көрсеткіште өрді осы 7 күннің ішінде төлейтін болса, оның 50% бар. Жәндегі 5382 5 тиіні бар өз сонда. Енді бөрді айыппұлдарды төленеді, өзінің уақыты бар, бір ай 10 күн өтетін болса, төленбей жатса, жәндегі өзің сот орындаушы жібереміз, сот орындаушы өзі өндіріп береді. Тәртіп сақшылары баламен қайыршылық жасап жүргендерге шара көруге заң қол байлау болады дейді. Ал бұл кедергіні оңтайлы пайдаланатын пысықайлар көбіне бүлдіршіндерін ала шығады. Алайда ескертуді елемей айыппұлдан айылын жимайтындардың ісін сот қарайды. Мақпар Ыспаева, Нұрғали Қошаналиев, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.